Біздің медициналық препараттарды өндіру жөніндегі зауыттың басшылығы келесі жылдың 2-ші 90-ында жұмсақ желатинді капсулаларда балық майы өндірісін жолға қою туралы шешім қабылдады. Ол үшін жаңа жабдықтар сатып алу қажет болды. Өнім өндіру үшін біз ГМП талаптары мен стандарттарына сәйкес келетін әртүрлі фармацевтикалық жабдықты пайдаланамыз. Қалмаған қабат аппаратындағы су ерітінділері мен сығындыларын сусыздандыруға арналған қондырғы, роторлы таблеткалау машиналары, таблеткаларды полимер 1 мен фольгаға буып түюге арналған автоматты желі және басқа жоғары технологиялық машиналар мен аппараттар. Біздің компания бір орында тұрмады және фармацевтика саласындағы технологиялардың өзгеруін қадағалады. Біз Киевтегі дәрі-дәрмек өндіретін холдингтің құрамына кіреміз. Маған зауыттың бас дизайнері ретінде сапалы жабдықты таңдау тапсырылды. Мұндағы шығындар анықтаушы фактор болған жоқ. Ең бастысы, машина толығымен автоматтандырылған, жұмыс параметрлерін үнемі бақылауды қамтамасыз етеді, ішке экран жүйесін қолдана отырып басқарады. Мен жұмсақ желатин капсулаларын шығаратын автоматты жабдықты іздей бастадым. Біздің кәсіпорынның бас инженері жабдық өндірушілеріне хабарласуға кеңес берді. Олар кепілдік қызметтерін, сызбаларды, пайдалану нұсқаулықтарын ұсынады. Өндірілген жабдықты орнатуды және орнатуды жүзеге асырады. Мен оның кеңесіне құлақ түрдім. Мен интернетте Италияда фармацевтикалық жабдық шығаратын бір компанияны таңдадым. Сайтқа кіріп, машинаның қажетті параметрлері мен мүмкіндіктерін көрсететін хат жаздым. Мен нақты көлікті көрсетпедім, олар маған не ұсына алатындығын көргім келді. Бір аптадан кейін мен жауап алдым. Олар мұндағы машиналарды шығармады, бірақ олар келесі жылдың соңына дейін тапсырыс берушінің өтініші бойынша оны әзірлеп, жасай алады. Біз үшін бұл өте ұзақ, сондықтан мен жабдық өндірушілерін іздеуді шештім. Интернеттен Қытайдан жұмсақ гелді марк капсулаларын өндіруге арналған жабдық шығаратын компания тапты. Мен оларға қоңырау шалып, нақтыладым, олар осында жабдықты қажетті параметрлермен жеткізе ала ма? Олар ұқсас көлік бар деп жауап берді. Менеджер менің телефон нөмірімді сұрады және ол өз кәсіпорнының инженерінен автоматты жабдықтың мүмкіндіктері туралы сұраған кезде кешке қоңырау шалатынын айтты. Алайда, кешке ол қоңырау шалмады. Мен олармен келесі күні байланысқа шықтым. Менеджер сұранысты дизайн бөліміне жібергенін және жауап болған кезде ол менімен хабарласатынын айтты. Бұл маған бір түрлі болып көрінді. Жауапты қашан күту керек? Жауапты қанша күту керек? Клиентке мүлдем іскерлік көзқарас емес. Мен машинаны өздігінен іздеуден бас тартым. Содан кейін мен Мәскеудегі фармацевтика саласына арналған жабдықтар өндірушілер форумында дәрі-дәрмектерді өндіруге арналған жабдықты таңдаумен және жеткізумен айналысатын маманмен таныстым. Мен таптым, оны визитка, және де оны мен тексеру үшін шешім қабылдады. Нақты ма жеткізумен айналысады? Автоматтар үшін фармацевтика саласын. Ол үшін мен оның компаниясының веб-сайтын қарап, ұсынылған ақпаратты мұқият зерттедім. Маған сайттың заманауы болғаны ұнады. Барлық деректер каталогтар бойынша орналастырылған, жабдықтың жұмысы туралы бейнероликтер бар. Мен сайттың 2009 жылдан бері бар екенін байқадым. Компания жабдықтарды жеткізу нарығында ұзақ уақыт жұмыс істеп келеді және бұл табысты деп айтуға негіз береді. Мен менеджерге қоңырау шалдым. Ол мені есіме түсіргенін және тағы да естуге қуанышты екенін айтты. Мен өнімділігі сағатына 200 мың капсуладан кем емес жұмсақ желатинді капсулаларды өндіруге арналған автоматты жабдықты іздетінімді, ішке экран жүйесі арқылы автоматтандырылған басқаруды айтып бердім. Ол клиенттер арасында танымал және өндірісте тексерілген машинаның нұсқасын ұсынды. Мен оны қарастыруға келістім. Менеджер маған паспортты, жабдықты пайдалану жөніндегі нұсқаулықты, машина жұмысының бейнесін электронды поштаға жіберді. Сондағы ол дағын жеткізу процедурасын жүзеге асыруды ұсынды. Маған жабдықтың нұсқасы ұнады. Мен оны басшылықпен үлестірдім. Бір аптадан кейін біз жеткізу туралы келісім жасадық. Мазмен жұмсақ желатин капсулаларын өндіруге арналған автоматты жабдық. Мен маманға біздің капсулаларымызды балық майын тестілеу үшін тапсырдым. Келісім шарт жасалғаннан кейін 30 күн өткен соң менеджер маған қоңырау шалып,
жабдықтағын екенін және бір аптадан келін оны жеткізуді жүзеге асыратынын атты, жеті күннен келін біз жұмсақ желатынды март капсулаларын өндіруге арналған автоматты жабдықты алдық, реттеуші жабдықты орнатып, баптады. Біз машинаны сынақтан өткізе алдық. Балықмағы бар жұмсақ гель капсулаларын шығаратын автоматты машина сапалы тот баспалтын болаттан жасалған. Малды пневма жеткізу экранын шқа басқару жүйесінің көмегімен реттелді. Құрылғыдағы ма деңгейін көзбен бақылауға болады. Машинаның төменгі оң жағында дайын капсулаларды түсіруге арналған металл науа бар. Басқару қарапағым және қарапағым. Машина ақаусыз жұмыс істеді. Нұсқаулық, мен, соның ішінде, пластикалық капсулаларды толтыруға арналған жабдықтың ұсынылған нұсқасына рыза болдым. Болашақта мен осы компанияның менеджеріне антитуморлық дәрі-дәрмектерді өндіру үшін сатып алынатын аналитикалық жабдықты сатып алуды жоспарлап отырмын. Ол маған сапалы техниканы таңдатынына сенімдімін. Кез келген сатып алуды таңдауда білікті кеңес қажет. Егер бұл кеңес кәсібі маманнан алынған болса, жоба сәтті болады. Маманнан алынған.